Украин әскерлер босатқан Киев облысына қарасты қалаларда соғыс кезінде болған сұмдық жайттерді халық оңайшылықпен ұмыталар емес. BBC тілшісі Ресей әскерлерінің құрбан болған әйелдермен тілдесіп, қылмыс жасалған орындарды көріп қайтты. 50 жастағы Аннаның айтуынша, Ресей әскерлері оны зорлап, күйеуін өлтіріп тастаған. 7 наурыз күні әскери киім киген ер адам үйге баса көктеп кіргенде ерлі-зайыптылар үйдің ішінде болған. Қару тақап, мені көршіге алып барды. Шешін, немесе атып өлтіремін деді. Сосын мені зорлай бастады. Бір сәтте тағы да 4 сарбаз кіріп келді. Менің шаруам осымен бітті деп ойладым. Бірақ әлгілер мына сарбазды алып кетті. Одан кейін оларды көрмедім дейді, әйел көзіне жас алып. Өзінің жеке болжамы бойынша оны құтқарғандар Ресей әскерінің басқа бөлімшесінен келгендер. Үйіне оралған соң әйел күйеуінің жараланғанын көрген. Ол Аннаны құтқармақ болғанда сарбаз оның ішінен атқан. Соғыстың салдарынан Анна күйеуін ауруханаға жеткізе алмаған. Нәтижесінде жұбайы көз жұмды. Анна өз хикаясын баяндай отырып, тоқтаусыз жылады. Әсіресе, көршілерінің көмегімен қазылған кеуінің көрін көрсеткенде өзін тоқтата алмады. Аннаны зорлықшыдан құтқарған әскерилер оның үйінде бірнеше күн түнеген. Кеуінің киімдерін беруді талап еткен. Аннаның айтуынша, өздерін біртүрлі, мас адам сияқты ұстаған. Ал олар кеткеннен кейін, әйел біртүрлі әрекеттің сырын ашқан. Әскерилер димедрол, желім және әйелдер виаграсын тастап кеткен. Олар есірткіде отырған адамдар. Бұл адамдардың басым бөлігі қарақшылар, зорлықшылар мен күсөлтірушілер. Сау адам аз дейді әйел. Көршілерінің сөзінше, Аннаны зорламас бұрын әлгі жауынгер шамамен 40 жастағы бір әйелді зорлап өлтірген. Зорлықшы әйелді үйінен шығарып, көрші үйге алып барған. Ол үйдің иелері соғыс басталысымен басқа елге қашып үлгірген. Қымбат түс қағаздар жабыстырылған жатын бөлмесі енді қылмыс жасайтын орынға айналды. Матрас пен көрпеде қанның іздері, ал айнаның бетінде далаппен жазылған жазу. Онда құрбанның қайда көмілгені жазылған. Оксана есімді көршісінің айтуынша, бұл жазбаны басқа орыс жауынгерлері қалдырған. Олар әйелді өлі күйінде тауып жерлеген. Киев аудандық милициясының басшысы Андрей Небытов жас отбасының басынан өткен бір сұмдық оқиғаны баяндап берді. Киевтен 50 шақырым жерде орналасқан ауылда 3 адамнан тұратын отбасы тұрған. 30 жастағы ерлі зайыптылар мен олардың кішкентай баласы. 9 наурыз күні олардың үйіне бірнеше ресейлік жауынгерлер басып кірген. Ер адам әйел мен баласын құтқармақ болғанда оны аулаға шығарып сол жерде атып тастаған. Одан кейін 2 сарбаз оның әйелін бірнеше мәрте зорлаған. Кетіп қалып қайта оралған. Шамамен 3 рет осы әрекеттерін қайталаған. Қарсылық танытсаң ұлыңның жағдайы мәз болмайды деп қорқытқан. Әйел қарсылық танытпаған. Кетер алдында сарбаздар үйді өртеп иттерді алып кеткен дейді полицей. Әйел баласын құшақтап қалып полицияға жеткен. Тәртіп сақшылары оның мәлімдемесін жазып алып, дәлелдерді жинау үшін оқиға орнына аттанды, алайда үйдің күлі көкке ұшып дымы қалмаған. Украинадағы адам құқығы бойынша өкілі Людмила Денисованың айтуынша, қазіргі уақытта бірнеше осыған ұқсас құжаттар жиналуда. Бучадағы үйлердің бірінде жертөледе 14-24 жас аралығындағы шамамен 25 қызды тұтқынға ұстап, тұрақты түрде зорлаған. Олардың ішінде 9 қыздың аяғы жүкті болып қалған. Ресей әскерлері олар жыныстық қатынас туралы ойлай алмайтындай жағдайға жеткенше зорлауды тоқтатпайтындарын айтқан. Бұл қыздар енді украин балаларын дүниеге әкелмес үшін, дейді Денисова. Ол Украинада Владимир Путинді әскери қылмыстар және әйел зорлығы үшін соттау үшін Біріккен ұлттар ұйымының әлеуметтік трибуналы құрылғанын қалайды.